Лондон мен неміс биржалары бірікпейтін болды. Европалық комиссия осындай шешім қабылдаған. Өйткені бұл нарықтағы бәсекелестікті шектеуі мүмкін. Сарапшылар сондай-ақтағы бірнеше себептің барын айтады. Ол британдықтардың Европалық комиссия шарттарын орындаудан бас тартуы, неміс акционерлерінің келіспеушілігі және Брекзит. Айта кеткен жөн, былтыр акционерлердің дені Deutsche Börse және London Stock Exchange биржаларының бірігуі туралы шешімді қолдаған болатын. Оны монополияға қарсы қызмет өкілдері де мақұлдаған. Соның нәтижесінде Евроодақ нарығында жаңа ірі биржа пайда болуы тиіс еді. Келісім шарттың құны 29 миллиард евроға бағаланған.